Қайырлы күн, менің каналымның құрметті көрермендері. Сіздерге бүгін осылай тауықты маринаттау жолын көрсететін боламын. Алдымен тауығымызды осылай жалбырап тұрған керек емес жерлерін кесіп, қанатын барлығын кесіп аламыз. Жақсылап жуып, сосын маринаттауға кірісеміз. Ыдысымызға бұрыш, тұз, соевый соус, горчица, май, мед, сосын лимонның 1/4 бөлігін жақсылап сығып, осы бүкіл қоспаны тұзы ерігенше жақсылап араластырып аламыз. Мінекей біздің маринатымыз дайын болды. Енді тауығымыздың үстіне жақсылап жағып, жарты сағатқа қойып қоямыз. Құрметті көрермендер, дәл осы рецептпен жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Сіздерге осы рецептпен жасауға кеңес беремін. Егер де асығыс болмасаңыз, 30 минуттан да артық қоюға болады маринатқа. Алдын ала қызып тұрған 180 градус пешке 45-40 минутқа қойып пісіріп аламыз. Және де екі аяғын осылай байлаған дұрыс, өйткені дастарханға қойғанда әдемі көріну үшін. Сіздерге де осылай жасауға кеңес етемін. Сонымен біздің тауығымыз дайын болды. Өздеріңіздің қалауларыңызша оформление жасап, жақындарыңызды қуантыңыздар. Сіздермен болған Гүлдина. Келесі кездескенше сау болыңыздар.